Бразилияның бірнеше қаласында футболдан әлем біріншілігін өткізуге қарсы наразылық шарасы өтті. Дүбірлі дода биыл жазда осы елдің 12 қаласында өтпек. Шерушілер сол шараға кететін қыруар қаржыны пайдалы іске жаратуды талап етуде. Шерушілердің айтуынша, бұл соманың білім беру және денсаулық сақтау саласына жұмсалғаны әлде қайда дұрыс болар еді. Ереуілдердің ең ірісі Сан-Паулу қаласында тіркелген. Мұнда 2,5 мың адамның қатысуымен өткен наразылық шарасының соңы тәртіпсіздіктерге ұласты. Беттерін жауып алған жастар тобы шаһар ортасындағы дүкендер мен банк кеңселерінің терезелерін шағып, полиция көлігін аударып жіберген болған. Шеруді тарату үшін тәртіп сақшыларына көзден жас ағызатын газды қолдануға тура келді.